الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، باورلар Аллахтан көмегімен сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Өткізіп жатырған кітап النحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية. сол кітап бойынша екінші бөлімнен жаңа тақырып جوازم الفعل المضارع، яғни فعل مضارعны мәжзум болатын заттар туралы айтпақ. بل تقربت الأدوات التي تجزم فعلا واحدا. إن دوست تقرب قبل أن است الله شكوت نمزول برغنا في المضارع مجزوم لاتن أدوات تر أدوات تر دين دي ونوشني حرف تر دا اسم در تكريد برق بلجر دي يعني برغنا في المضارع مجزوم لاتن ول تقنا حرف تر исімдер ол міндетті түрде бір сөйлемнің ішінде екі фиғыл мұдариғын мәжзум қылуы керек. ол алдыңғы сабақтарда өтеміз, қазіргі өтетініміз иншаллах ол бір ғана фиғыл мұдариғыны мәжзум қылатын харфтар туралы болмақ. әл-әмсила кабура ал-ғұламу уәләмма йәтәһәззәб зәһәбә ар-расул уәләмма йәуд بنى الأمير قصرا ولما يسكنه طاب الزرع ولما يحصد لتجتنب كثرة المزاح ليفتح علي النافذة ليتقن كل إنسان عمله ليوقر صغيركم كبيركم. يعني بل тақырыпқа байланысты берілген мысалдар төменде. البحث تقدم لنا في الجزء الأول أن لم ولا نهي أن لم ولا منهي تجزمان فعلا مضارعا واحدا. وهنا نأتي على بقية الأدوات التي تعمل هذا العمل فنقول. يعني بز ألدنغ وسك دبتن برنش بولم دي بز برغنا في المضارغ المجزم قلتن لام نفي جني لام نهي تلغيت خمس لم النفي من لم نفي من لام نهي تلغيت خمس يندي لم نفي ول естеріңізге сүрсеңіздер мысалға لم يكتب деп айтқан кезде لم يكتب الطالب درسه деп айтатын болсаң لم يكتب дегенде لم бұл жерде бір ғана فعل مضارع مجزوم болып тұр. сол сияқты لام النهي мысалға оны да өттік естеріңізде болса мысалға ла тәкул уәнтә шәбән деп айтатын болсақ мысалға яғни ол жерде де ла тәкул дегенде ол жерде ләм нәһи бір ғана фиғыл мұдариғына мәжзум болып тұр. енді біз бұл сабақта қалған сол бір ғана фиғыл мұдариғына мәжзум болатын харфтарға тоқталғымыз келеді. ол үшін төменде оқимыз. иза бахасна في الأمثلة الأربعة الأولى وجدنا أن المثال الأول يدل على أن الغلام لم يتهذب في الزمن الماضي وأنه بقي كذلك إلى زمن التكلم، وأن المثال الثاني يدل على أن الرسول لم يعد في الزمن الماضي وأنه استمر كذلك إلى زمن التكلم. وهذا يقال في المثالين الأخيرين، فهذه الأمثلة الأربعة إذا تفيد نفي الأفعال المضارعة الأربعة التي اشتملت عليها، وتفيد أن هذا النفي مستمر إلى زمن التكلم. وإذا نظرنا إلى أواخر هذه الأفعال المضارعة الأربعة وجدناها مجزومة، فأي لفظ في الأمثلة المذكورة أفاد هذا النفي وسبب هذا الجزم؟
ذلك اللفظ هو لما، وعلى هذا فلما تشبه لم في المعنى والعمل، غير أن النفي بها يستمر إلى زمن التكلم. Yine aytadı arqaray, biz endi osı bir ғана fiil mudariğın majzum qılatın başqa harflarni bilüwimiz üçin alqaşqı 4 misalğa toxtalayıq deydi. Alqaşqı 4 misalğa toxtalayıq. Ol misallardың birincisin oqıtın bolsaq, onda kaboral gulamu ve lamma yetehazzab degende, bul jerde balanın есейіп және өткен заманда тәрбиеленбегені туралы айтып жатыр. Баланың есейіп өткен заманда тәрбиеленбегені туралы айтып жатыр. Және ол тәрбиеленбеуі осы сөйлеген уақытқа дейін жалғасқан туралы айтып жатыр. Яғни ләмма бұл бір ғана фиғл мударигъ мәджзум болатын харф. Және бұның мағынасы ол өзінен кейін келген фиғл мудариғының іс-әрекетін өткен заманда жоққа шығарады. Және оның жоққа шығуы сөйлеген уақытқа дейін жалғасады. Мына жердегідей жаңа айтып кеткен бала есейді, бірақ не? Ол тәрбиеленген жоқ. Яғни тәрбиеленген жоқ, ол тәрбиеленбей уақыты сөйлеген уақытқа дейін жалғасып жатыр. Бірақ ол сөйлеген уақытта ол тәрбиеленген болуы мүмкін. Бірақ сол уақытқа дейін оның тәрбиеленбеуі сол уақытқа дейін жалғасып жатыр. Сол сияқты төмендегі «Захаба ар-расулу ва ламма яуд» дегенде бұл жерде елшінің кетіп қалғанын айтып жатыр. Және сол кеткен жағынан ол өткен заманда қайтпағаны туралы айтып жатыр. Және оның қайтпауы сол сөйлеген уақытқа дейін жалғасқаны туралы айтып жатыр. Яғни бұл жерде ләмма өзінен кейін келген фиғлдің іс-әрекетін өткен заманда жоққа шығарып тұр. Және оның жоққа шығуы сөйлеген уақытқа дейін жалғасқан туралы айтып жатыр. Бұл бұл ләмманың жасайтын амалы және оның мағынасы. Оның жасайтын амалы өзінен кейін келген фиғл мударигъ мәджзум болады. Және мағынасы ол сол фиғл мударигъны өткен заманда жоққа шығарады, және ол жоққа шығуы сөйлеген уақытқа дейін жалғасады. Сол сияқты төменде де тап солай енді қарайтын болсақ, төрт мысалдың барлығында да ләммәдан кейін келген фиғл мударигъ ол жоққа шығып тұр. Және оның жоққа шығуы өткен заманда, және оның және ол сөйлеген уақытқа дейін, сөйлеген заманға дейін жалғасып жатқанын білдіреді. Енді біздер осы жерде сұрақ қоятын болсақ, бұл фиғл мударигъның соңын мәджзум қылып тұрған және оның мағынасын жоққа шығарып тұрған және оның жоққа шығуы осы уақытқа дейін жалғастырып тұрған не нәрсе деген сұрақ қоятын болсақ, оның жауабы манағы біз айтқан ол тек қана олардың алдынан ләммәнің кіруі ләммә деген харфтың алдарынан кіруі осы әфғалдардың әфғал мударигълардың мағынасын өткен заманда жоққа шығарды, және оның жоққа шығуы сөйлеген уақытқа дейін жалғастырды. Және барлық афғал мударигъны мәджзум болып тұрған осы ләммә. Сол себепті ол ләммәнің мағынасы ләммә ол ләмге ұқсайды. Жасайтын жұмысында және мағынасында. Мағынасына келетін болсақ, жаңағы ол өзінен кейін келген фиғл мударигъны өткен заманда жоққа шығарады, және оның жоққа шығуы осы уақытқа дейін жалғасады. Бұл ләмнен айырмашылығы. Ләмүн нәфи ол өткен заманда фиғл мударигъның
fiil mudariğinin zaman ötken zamanı ausıratın bolsa, fiil mudariğinin zaman ötken zamanı ausıratın bolsa, bırak da vaqtında şektew joq. Vaqtında şektew joq. Yani onun joqqa çıkıp söyleyen vaqtta jalgasıp jatır degen onday lämde joq. Läm tek qana fiil mudariğinin zamanın madı qılatta, zaman ötken zaman qılatta. Fiil mudari onun zamanı hazır nemese müstakbel. Сол заман өткен заманға ауыстырады да, бірақ та нақты уақытпен белгіленбейді. Ләмнің жоққа шығаруы. Ләмі ол фиғыл мұдариғының заманын өткен заманға ауыстырады да, заман мадыға ауыстырады да, оны жоққа шығарып, және оның жоққа шығуы сөйлеген уақытқа жалғастырады. Амалында екеуі де бірдей. Амалында ләмде өзінен кейін келген бір фиғыл мұдариғын мәжзүм қылады. Ләмме де сол өзінен кейін келген бір фиғыл мұдариғына мәжзүм қылады. Енді ары қарай وإذا نظرنا إلى الأمثلة الأربعة الأخيرة وجدنا المتكلم في المثال الأول يأمر المخاطب باجتناب المزاح الكثير ووجدناه في المثال الثاني يأمر عليا بفتح النافذة وكذلك نجده في المثالين الأخيرين آمرا بالإتقان والتوقير فالأفعال المضارعة في الأمثلة الأربعة الأخيرة قد صارت مفيدا للأمر وإذا تأملنا أواخرها وجدناها جميعا مجزومة فما الذي أكسبها معنى الأمر وما الذي جزم أواخرها إذا بحثنا لم نجد لذلك سببا سوى اللام التي دخلت عليها ومن أجل ذلك سميت هذه اللام لام الأمر Енді келесі төрт бағанның ішінде төрт бағандағы мысалға көшейік. Бұл жерде біз қарайтын болсақ, бұл жерде сөйлеуші тыңдаушыға бір істі бұйырып жатқанын көреміз. Мысалға бірінші мысалда сөйлеуші тыңдаушыға көп қалжыңдауды көп қалжыңдаудан тыйып жатқанын көреміз. Көп қалжыңдаудан, көп мазақтан, мизах деген ол қалжыңдау яғни. Көп қалжыңдан тыйып жатқанын көреміз. Және екінші мысалда сөйлеуші Әлиге терезені ашуды бұйырып жатқанын көреміз. Терезені ашып, ашуды бұйырып жатқанын көреміз. Сол сияқты. Үшінші мысалда да, төртінші мысалда да солай. Үшінші мысалда барлық адамға амалын жақсылауды бұйырып жатқанын көреміз. Сөйлеуші яғни. Сөйлеуші, үшінші мысалда сөйлеуші барлық адамдарға амалын жақсылауды, туралауды бұйырып жатқанын көреміз. Төртінші мысалда сөйлеуші кішкентай кішілерге үлкендерін құрметтеуді бұйырып жатқанын көреміз. Енді бұлардың барлығында осы фиғыл мұдариғының мағынасын әмірге ауыстырып тұрған, фиғыл мұдариғының мағынасын әмірге ауыстырып тұрған және сол фиғыл мұдариғының соңын мәжзүм қылып тұрған не нәрсе деген сұрақ туындайтын болса, оған бір ғана себеп ол алдарынан ләмул әмірдің кіруі бұл сол фиғыл мұдариғының мағынасын әмір мағынасына ауыстырды және соңын мәжзүм қылды. Енді біз иғроб жағынан айтып кететін болсақ ләмма ятахаззаб пен ли тәжтәніп дегенде мысалға ләмма ятахаззаб дегенде ятахаззаб фиғлун мұдариғун мәжзумун би ләмма уа аламату джазмихи ас-сукун дейміз. Ли тәжтәніп дегенде фиғлун мұдариғун мәжзумун би ләмил әмр
وعلامة جزمه السكون ديمس. بل إغرابنا بلانستا يند سبق تسنكتو بالغمسة قرطن دلب كتيك قرطن دلب كتيك بل جردي فيغل مضور برغنا فيغل مضور غنى مجزم لتن لم نفي من لام النهي دين بوليك لما نفي جني لام الأمر بر لما نفي لم نفي سيختا فيغل مضور غنى زمان өткен заманға ауыстырып оны жоққа шығарады. Тек ләмнен айырмашылығы оның жоққа шығуы, ол фиғл мұдғарығының жоққа шығуы сөйлеген уақытқа жалғасады. Және ол ләмі өзінен кейін бір ғана фиғл мұдғарығыны мәжзум қылады. Ләмул әмір ол фиғл мұдғарығының мағынасын әмірге ауыстырады және оның соңын мәжзум қылады. Бұл осы сабаққа байланысты وسط خرق وان سبق عند القاعدة من الأدوات التي تجزم فعلا مضارعا واحدا لما ولام الأمر، والأولى تفيد النفي كلام غير أن النفي بها يستمر إلى زمن التكلم، والثانية تجعل المضارع مفيدا للأمر. يعني بر فعل مضارع مجزوم لاتن حرف تردن ولما جن لام الأمر لم لما مغناصة ولم سيخت برخت يعني تك أير مشلغة ونن جقشغو سيلوغن وقدين جلغسادة оның фиғыл мұдарығын жоққа шығаруы сөйлеген уақытқа жалғасады. Ләмул әмір ол фиғыл мұдарығының мағынасын әмірге ауыстырады. Әмір мағынасын береді яғни. Бұл енді сабақ түсінікті болған болса, иншаллах осы сабаққа байланысты берілген тамринаттарға көшейік. Тамринат. Тамринул әуәл. Дуъ-ил-әфъаль-әл-мұдарига الآتية في جمل مفيدة وأدخل عليها لما واضبط أواخرها. يعني تمن ديجا أفعال مضارع الأرض جملة مفيدة قوي مزكريك صوصن وغن لما نكرك زو مزكريك سيتب صنغ حركة درس قوي مزكريك بز من جدي يقرأ ديجن في المضارع نالقتا وغن لما وغن جملة مفيدة كرك زب ألدنا لما جملة مفيدة قوي ألدنا لما نكرك زيمز لما يقرأ خالد إلا الكتاب النافع إلا الكتاب النافع يعني من جديد يقرأ أن لما نكرجزب ونصون مجزم غلطق علامات الجزم سكون غلطق نيجي سبب الصون حرف صحيح همزة يعني. التمرين الثاني ضع الأفعال المضارعة الآتية في جمل مفيدة وأدخل عليها لام الأمر واضبط أواخرها. نتو من ديجي أفعال المضارع الأرض جملة مفيدة قوي مزجركتا ونن ألدن لام الأمر ذا كرجزب سوسن سون حركة درس قوي مزجرك. بس من جدي يدعو ديجنجا قويدق يدعو ديجن جملة مفيدة قوي يدعو ديجن فعل المضارع جملة مفيدة قرصترب сол ядағудың алдына ләмул әмірді кіргізіп ке соңғы харакатын тураладық. Ли ядғу ннәсі иләллахи. Яғни бұл жерде ядағу деген фиғыл мұдариға мәжзумын би ләмул әмір. Аламату жазмихи хазфу харфу илля. Яғни бұл жерде мына жерде ядғу дегенде уау өшірілді. Неге? Себебі харф илля болғаннан кейін мәжзум болған кезде өшірілді. Сөйтіп сол өшірілген харф илля аламатул жазм болды. Мына жерде ләмул әмірді оған кіргізгенбіз. Енді осылай барлық афалдарды осылай жумла муфидке қойып шығарсыздар. Тамрин салис. Иқра ал-амсилата ал-атия ва дуъ ламма бадалан мин лам фи кулли мисалин йаслух фихи залик. Яғни төмендегі мысалдарды оқып шығуымыз керек.
сосын қай жерде ләмнің орнына ләмманы қоюға келетін болса соны қойып шығымыз керек. Мен жерде енді ләм нәзхәб иләл хадиқати әмси дейді. Яғни мен жерде біз ләмманы қой алмаймыз. Неге? Себебі бұл жерде бақшаға барған жоқпыз деп кеше күнді айтып тұр. Яғни біз кеше бақшаға барған жоқпыз деп. Енді біз айттық ләмі, оның ләмінен айырмашылығы, оның жоққа шығуы, іс-әрекеттің өзінен кейін келген фиғл мудариғының жоққа шығуы сөйлеген уақытқа дейін жалғасып дедік. Енді біз бұл жерде сөйлеген уақытқа дейін оны жалғастырылмаймыз, неге десең ол кеше бітіп қалған нәрсе, кеше өтіп кеткен нәрсе. Сол себепті бұл жерге ләмәні қоя алмаймыз. Сол сияқты қай жерге ләмәні қоя аламыз, сол жерге ләмәні қоюымыз керек. Иә, сөйтіп орындарын ауыстыруымыз керек. Иә. Енді мен жерге мысалы ләм яхдур валиди мен сафари деңгіз ләмәні қоя аламыз. Неге? Себебі мен жерде әкем сафардан қайтқан жоқ деп жатыр. Әкем сафардан келген жоқ деп жатыр. Енді осы жерде әкесінің сафардан келмеуі ол сөйлеген уақытқа дейін жалғасып жатқан айта аламыз біз. Сол себепті мен жерге ләмәні қоя аламыз. Осылай қай жерге қоюға болады, сол жерге қойып шығамыз. تمرين الرابع ضع بدل كل جملة من الجمل الآتية جملة أخرى موافقة لها في المعنى يعني تمين ديگه سويلم درن ورنا باسقا سويلم قويب شغومز گريك سوغان مغناسن دا سيكيس كيلتن مزمن جدي عيدت من جدي أرغايت كتك ضع بدل كل جملة من الجمل الآتية جملة أخرى موافقة لها في المعنى بحيث يكون فعلها مضارعا يعني تمن ديجا سولم ديرن ورنا باسقا سولم قويب شغل مسكريك سوغان مغنى سنتا سايكس كيلتن جاني فعل فعل مضارع غلورك من جديد بس قوي غمز من تهى الشتاء إلى الآن وشير دي بس وصن ورنا بس غسولي مقوي مزكرك تا وصن مغانا سن دا سايكي سكيلتن شاني منا انتهانا بس فيغ المضارغة أوستر مزكرك بس من جديد لما ينتهي الشتاء دي قويتق يندو لما كرغين دنجين وال фиғилдің жоққа шығуы осы уақытқа дейін сөйлеген уақытқа дейін жалғасып жатқанын білдіретін болғаннан кейін иләл әна деген қойып керек емес. Неге? Иләл әна да сол қазіргі уақытқа дейін мына жерде қыстың бітпеуі қазіргі уақытқа дейін жалғасып жатыр деді. Қыстың бітпеуі, қыстың аяқталмауы қазіргі уақытқа дейін жалғасып жатыр деді. Енді біз ол интаханы фиғил мудариға ауыстырғаннан кейін алдына ләмманы кіргіздік те ләмманы кіргізіп фиғил мудариға ауыстырғаннан кейін сол осы мағынаны беріп тұрғасын иләл әнін қойып мына жерге керек емес. Яғни ләмма янтахи шитау дегенде тап осы мағынаны беріп тұр. Осылай қалғандарын ауыстырамыз иншалла. Тамрину хамис кауин жумлатайни фи куллин минха фи куллин минхума фиғил мудариғун сахихул ахир مجزوم بلمة يعني يك سلم قراص رمزك ولاردن بارلغ مشن في غل مضاري بولغريك صحيح الآخر يعني مجزوم بولغريك بلمة بس مجرد قويدق لما يستيقظ العامل يعني بجرد يستيقظ ديك في غل مضاري مجزوم بلمة және оның соңы сахих. Иә, осылай екі сөйлем құрастырамыз. Кауин жумлатайни фи куллин минхума фиғл мудариғун муғтал бил ахир мажзумун би ламма. Яғни екі сөйлем құрастыруымыз керек. Олардың барлығының ішінде фиғл мудари болу керек, муғтал бил ахир соңы ауыр әріп болу керек, яғни мажзумун би ламма. Біз мына жерде қойдық, ламма яджнил фаллаху алқутна. Яджни деген фиғл мудари муғтал бил ахир мажзумун би ламма. وصلي يكسل قرص رمس كون جملتين في كل منهما فعل مضارع صحيح الآخر مجزوم بلام الأمر
екі сөйлем құрастырмыз керек. Олардың арқайсының ішінде фиғыл мұдари болу керек, фиғыл мұдари болу керек, сахихул ахир және мәжзумун биләмил әмір болу керек. Біз мүжеде қойдық, лияз ли юзакир алийун дәрсаху деп. Юзакир дегенде фиғыл мұдари, сахихул ахир, мәжзумун биләмил әмір. Осылай екі сөйлем құрастырамыз. Кауин жумлатайни фи куллин минхума فعل مضارع معطل الآخر مجزوم بلام الأمر. تفصل أي كسر المقرصرم والله نبارل نشند فعل مضارع بالغريق معطل الآخر يعني هو مجزوم بلام الأمر بالغريق. بس مجرد قيدق ليعلو بمكارم الأخلاق. ليعلو دين دي يعلو دين فعل مضارع معطل الآخر مجزوم بلام الأمر. وصل أي كسر المقرصرم إن شاء الله كلية ستقرب. الأدوات التي تجزم فعلين يندي كي لستخر بول يك فعل مضارع مجزوم لاتن زات ترتور لايتق وإن شاء الله كي لسبق الرمز. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.